Әлемнің әмірші еңбек тақырыбындағы бүгінгі шарамыз әңгіме. Итальяндық ғалым суретші Леонардо да Винчидің көп еңбек еткенге бақыт басын иеді деген екен. Еңбектің пайдасы тәрбиелейді, жетілдіреді, күш береді, қуантады, бақытты етеді, өмір сүруге үйретеді, үнемшіл болуға үйретеді, ширатады, шынықтырады. Адамның адам болуына еңбек шешуші рөл атқарған. Адамзат еңбектің құралдарын жетілдіре отырып өзі де жетіліп кемелдене берген. Сондықтан қоғамның даму тарихын еңбек пен еңбек құралдарының өзгеру, жетілу тарихы деуге де болады. Тіршілік жағдайының қиындауы еңбектің күрделендіреді. Еңбек қана бар қиындықты жеңбек. Барлық байлық еңбекпен келеді. Ауылымызда тек өзінің маңдай терімен отбасын асырап отырған ер азаматтар бар. Еңбексіз бос жүру адамды моральдық жағынан құлдыраушылыққа, жұрт еңбегінің есебінен күн көруге әкеліп соғады. Еңбек етсең, не қорлыққа, не ұрлыққа бармайсың. Еңбек қана адамның жанын жарастыққа, ризалық сезіміне бөлек бақытты етеді. Еңбек етсең, ешкімге тәуелді болмайсың. Атың да